Украинадағы соғыс басталғалы Ресейден Қазақстанға миллионнан аса ресейлік келген. Бірақ қазір елімізде солардың 80 мыңға жуығы ғана қалған. Ал олар дәл қазір Қазақстан соғысқа қарсы ресейліктерге қауіпті бола бастады дейді. Медуза мақаласына шолу жасайық. 2022 жылы Қазақстан Ресейден қашқан адамдар үшін ең танымал бағыттардың бірі болды. Мобилизациядан кейін алғашқы апталарда ғана елге Ресейден 400 мыңнан астам адам келген. Оған бірнеше себеп бар. Қазақстанға ішкі төлқұжатпен кіруге болады. Орыс тілі кең қолданылады және елде заңдастыру салыстырмалы түрде жеңіл. Бірақ 2026 жылы жағдай өзгерді. Медуза авторлары Қазақстан соғысқа қарсы ресейліктерге бұрынғыдай қауіпсіз мекен емес деп отыр. Бұған Ресейге азаматтарды экстрадициялау фактілері, миграциялық талаптардың күшеюі және ресейлік мигранттардың құқық қорғау органдарына шақырылуы себеп ретінде көрсетілген. Материалда Қазақстанда уақытша тұруға рұқсатты заңсыз рәсімдеуге көмектескен делдалдарға қарсы ұлттық қауіпсіздік комитеті жүргізген тергеулер де айтылады. Соның аясында кейбір ресейліктер куәгер ретінде жауап берген. Ең үлкен алаңдаушылық туғызып отырған тағы бір мәселе Ресейдің өзінде саяси немесе соғысқа қатысты проблемасы бар адамдарды Қазақстаннан Ресейге экстрадициялау жағдайлары көбейген айтылады. Сондықтан кейіпкерлердің бірі Қазақстанда өмір сүруге болады, бірақ көзге түспей жергілікті саясатқа араласпай жүрген дұрыс деп санайды. Бірақ мұнда тағы бір маңызды контекст бар. Медуза Қазақстанның өзінде де саяси жүйе қатая түскенін атап өтеді. 2026 жылы жаңа конституция қабылданып, 1 шілдеден бастап күшіне енген, ал 7 шілдеде Конституциялық сот Тоқаевтың бұрынғы президенттік мерзімдерін есептемеуге мүмкіндік берді. Осы себепті материал авторлары Қазақстанның бірте-бірте авторитарлық мемлекетке айналып бара жатқанында саяси контекст ретінде түсіндіреді. Бірақ сонда да 80 мыңға жуық ресейлік неге кетпей отыр десеңіз, себебі олардың көбі Қазақстанда жұмыс тапқан, бизнес құрған, отбасы мен достары бар. Кейбірінің балалары осында дүниеге келген. Ал Армения, Грузия, Сербия немесе Еуропа сияқты балама бағыттар қымбатырақ, бюрократиясы күрделірек немесе жұмыс табу қиынырақ болуы мүмкін екені айтылады. Сондықтан Қазақстанда жүрген соғысқа қарсы ресейліктердің парадоксы мынау. Олар Қазақстан бұрынғыдай қауіпсіз мекен емес дейді. Бірақ Ресейге қайтуға қарағанда Қазақстанда қала беру өтімді. Ал сіз бұл мәселе туралы не ойлайсыз? Арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз.